Ассаламу алейкум қазақ елі мынау көптен бері әлеметтік желіде әрі бері сапырылыстып жүрген мына ержан тұрғынбай менен ербол дәулетбектің ә, бір бірімен сұхбаттасып бір біріне ақпарат берген сұп ә, енді бұның ішінде жаңағы серікжан біләшті ә, екі сөзінің бірі серікжан біләшті жамандау ержан тұрғынбайдың Ә, бұл күнделікті дағдысы ішууақ ә, тамақта серікжан біләшті айтпаса бойына ас тарамайтын бойына ас сіңбейтін дәрежеге жетіп қалған сияқты ә, енді мына ербол дәулетбектің серікжан біләшті жамандауында бұл ә, нақтылы қытайдағы қазақтардың қытайдағы мұсылмандардың мейлі сарт болсын қырғыз болсын өзбек болсын қазақ болсын ә, жаңа басқа ұлт болсын геносикке ұшыраған мәселені Сергей біләш екі жылда осы дүниенің төрт бұрышына әлемге жеткізді ә, бұл жерде мына ербол дәулетбекке айтарым енді ербол дәулетбекпен бірге ә, мен өзім бірге болған адаммын ә, мынау Сергей біләшті 2019 3 жылы ә, үшінші айдың 9-ші күні түнге онына қараған күні барын талап ә, жаңағы қонақ үйде жатқан жерінде жаңағы мал бауыздағандай қып қызыл қан жоса қылып ә, астанаға алып кеткен сол астанаға алып кеткеннен ә, бұл не жағдай болды ә, деп ертесі сағат ондар ә, мезгілі ма он мезгілінде өзінің аман есен екендігін жариялады ә, сонан соң барып ә, бұл жерде атаа жұрттың қасында жүрген азаматтар ә, тілек ниязбек ә, қайрат байтолла ә, ербол дәулетбек ә, гүлжан тоқтасын ә, ә, әбілқайыр төлеухан ә, дәулетжан Чаймыран, ә, көп жетеді осы азаматтардың бүтін бәрі ә, бұл не жағдай не болды деп ары бері сабылысып Ө, жүрген кезде ербол дәулетбектің астанаға барып сержанның артынан барып Ө, расында шынайы жаны ашып біздің азаматымызды бүтін генасткке ұшырап жатқан мынау қытайдағы қандастардың мәселесін көтерген серіжан блаты алып кетіп бұл не жағдай болды деп сөйтіп ат салысып жүргенде біз шынайы иә ұлт үшін иә қазақ үшін ат салысып жүрген азамат екен дегенбіз әл құрдастың құдайы бір деп бұл жерде енді ашық айта кетуге тура келді бұл ербол дәулетбек қазіргі кезде мынау германияға кетті деген қауесек тарады қауесек болғанда бұны өзі бірге ішкі бауындай бірге ә, су ішсе су ішіп у жүрген Ғың, бір сартпен бірге жүрген нақтылы білем. Ә, сол сарттың аузынан естіген ә, ербол дәулетбек өстіп германияға баспана ә, сұрап өстіп кетіпті деді ол не жағдаймен кеткен ә, сонда ол не үшін ол жақтан баспана сұрайды бұл мемлекетте қазақстанда сержан біләсов ұсталғаннан кейін ә, ата жұрт еріктілері деп тіркетті мемлекет тіркеп берді сонда ол не мәселе үшін ол жақтан баспана сұрап не қысым көрді деп сұрасам ол жағын күмілжіп айта алмады бірақ ыыы серіжан алып кеткен кезде сол кезде бүтін қазақ елі үре бұл бүтін біздің ағайының қандастардың мәселесін көтергенде не үшін ұстау керек біздің мемлекет деп бәрі араша сұрап Ә, жаңағы мейлі атысы болсын мейлі жаяулысы болсын ә, офиске келіп атажұрттың офисіне келіп сонда серіжан білашты құтқару үшін адвокатқа ары бері жүрген жолына халықтан ә, жиылған ақша сан жоқ ә, Өткені сол офисте ербол дәулетбек қайрат байтолла ғалым рақыжан ә, мен сейіт бірге болдық көбінде мен өзім сол жерде болдым таңғы сағат сегізде офисті ашамыз ә, кешкі сағат алтыда жабамыз қайтып келеміз қайта барамыз ә, сөйтіп жүрдік сонда айтайын дегенім, жаңағы ә, қолмен бергені бар ә, көрінеуде бергені бар көмескі де бергені бар жаңағы ә, долларлап 1000 доллар екі доллар 3000 доллар бес доллар 20000 долларға 20 дейін берген бар екен ә, жа картаға ата жұрттың карточкасына ә, аптасына аз болды дегенде 200де екі жүз теңге түседі болмаса бес жүз миллионға дейін түскен күні болған ә, бұны мен кейін байқап қалдым бұл ербол дәулетбектің сол кезде серікжан жаңа адвокат айман адвокат болып айманға жол қаражат жоқ ойбай деп кезде бүтін халықтың барлығы келіп қалтасында бары он мың теңгесін жиырма мың теңгесін беріп күніне офистің өзінде бері болды дегенде екі мың ақша келеді қолменен берген ақша картадан бөлік жаңа қомақты бергеннен бөлік бес мың теңге мың теңге жаңағы он мың теңге жиырма мың теңге елу мың теңге бергендер сонда бұл ақшаның барлығы ә, жаңа жаңағы серікжан біләштің адвокатына не болмаса сол барып келген ә, адамдарға я ә, өздері барып келмейді ой ол ешқандай немесі жоқ екен сотында барамыз деп кейін үлкен сот болғанда астанада соңғы ретке сол астанадағы соңғы ретке соты болатын кезде біз өзіміз ыыы ә, барамыз деп өре түре келдік сонда барып ә, жаңа жаңағы басқа біреулер бізге ә, поездға билет алып берді енді сол кезде барып келдік ә, келген кезде бұл ербол дәулетбектің халықтан ә, жиналған ақшаны өзінің жеке меншіктігіне айналдырып алғанын сонда білдім оны қалай білдің дегенде жа картаны тексердік картаны тексергенде ә, күндіз кешке шейін түскен ақша кешке жақын шығарып алады екен ә, картаменде ол қалай шығарып алады сонда жиырма мың теңге он бес теңге картада қалады қалған ақшаны бірақ шығарып алады сол серікжан біләшті құтқару үшін араша болу үшін жағы қаймана қазақ үш қайнаса сорпасы қосылмайтын қазақ десе жанын беретін сондай ұлтшыл азаматтардың бар екендігіне көзіміз жетті коляскада отырып қалған бір азамат келді сол кісіні ә, анасы болады екен алып келді сонда өзінің дос жаран ә, жаңағы жақын бауыр жинап алып келген ұмытпасам алпыс қанша мың теңге екен сондай ақша жинап алып кеп, осы серіжан біләшті құтқару жолында ары бері жүрген расходтарыңа істетіңдер деп осыны ә, біздің көмегіміз егер тағы да болса көмектесе жатармыз деп ә, сөйтіп келіп серіжан білашты аман есен ә, осы өкіметтің тегеурінді қырсауынан алып шығуды қайта қайта сіздер тоқтамаңыздар жар салыңыздар дүние әлемге ә, серікжан біләш ол жерде бұрынғыдай офисте отырып сөйлегендей сөйлей алмайды ә, мына жерде жауапты болғаннан кейін ербол дәулетбекке айтты сіз жауапты болғаннан кейін сіз әлеуметтік желіге шығып серікжан бүтін барлығы араша сұрасын видео арыз жолдасын жазбаша арыз жазсын мынау халықаралық халықаралық бірлескен ұйымдарға дейін ә, сіз үндеу тастаңыз деп сөйтіп әлгі жігіттің азаматтың кәлескеде отырса да ә, көзінің жасы ә, моншақтағанда бәріміз шыдай алмай қалдық шынайы жүрегіміз езіліп ә, осындай өзінің күні үшін өзінің күйбің үшін емес және қазақ десе ішкен асын жерге қоятын сондай азаматтардың бар екендігін өз отырса да ас жүрген қазақ үшін болмаса қытайдағы қазақ шығыс түркістандағы қазақ үш қайнаса сорпасы қосылмайтын шығыс түркістандағы мұсылмандардың үш сорпасы қосылмайтын өзінің мұсылмандығын білдіріп сол ұйғырларға қырғыздарға мысалы басқа да өзбек түрік деген сияқты ұлттар да бар ғой ол жерде сондай жанашырлықпенен осы қазаққа жанашырлықпенен сол өзінің шамасының келгенше көмегін әкеп берген сол ақшаның бәрін ә, есептеп ә, кейін көрдік жүз ә, мың доллардан асып кеткен сол жиналған ақша оның біреуін жаңа сержанның сотына не болмаса барып келгендерге істетпеген өзінің жеке меншік етіп ә, пайдаланған ә, бұны айтпайық деп жүрдік қазақпыз ғой бұл да бір ер азамат қой өйткені ә, дәулетбек қаңбақ деген кісі өте беделді кісі ә, мынау әлем біледі деп ойлаймыз бұл кісі жаңа қабанбай қанымыздың бабамыздың тарихын жазып ыыы ә, сол ақ қағаз бетіне түсіріп і ә, мынау халыққа рухани азық қылып ә, жазып шығарған ә, сол кісінің бет беделі бар ыы ә, онан соң анау шешесі лагерьде отырып келді ол кісі де ә, келген кезде той жасады сонда көрдік ә, жүзінен жаңағы адамгершіліктің мейірімділіктің ә, жаңағы адамға деген сүйіспеншілігінің өте керемет екендігін әрбір адам байқап білет. Ә, сол бойынша біз үндемей келгенбіз осының бәрін айтпайық дегенбіз өйткені бұл ә, ербол дәулетбек қазақстанда жүрмей әзір ә, сол сарттардың жаңағы жиырма бір жиырма екінші жылдары лагерден босап келгендерді мынау ұйғырлардың соты болады екен деп ол ұйғырлар кімді соттағалы жүргенін соған апару үшін бұлар атсалысып жаңағы лагерден босап келгендерге ақшалай беріп Солар серікжанға қарсы үргізіп осындай істеді ы осы тағат қылып сөйлемегенбіз енді мынау германияға барып баспана сұрап қазақстанның жоқ жаңағы байлаулы кәндені ұқсап әтейлеп сөйтіп жүр ма жоқ шынайы қазақстан оның жаңағы қылмыс өткізгендігін ақырын байқап білген соң қудалады ма ол жағы беймәлім бірақ серікжанды жамандамаса бұлар ыіы ішкен асы бойына тарамай ұйқысы келмей осылай болып қалған дәрежеге жетіп қалған сияқты ы ә, айтайық дегеніміз енді мынау қазақ елінде қаншалаған сержан ұсталған кезде көмектесіп сол жиналған ақшаларды менің өзі қолыма да берген кісілер болды 2000 мың доллар үш мың доллар жеті жүз мың екі жүз мың миллион миллион жарым соның бәрін ербол дәулетбек пен қайрат байтолла біледі қолына апарып картаға салайық десе картаға салғызбады не үшін деп сөйтсек біздің кмблер біліп қойса ә, бұл қайдан келген ақша деп бізге жаңағы офисті сержан құтқаруымызға кедергі болады деп оның арамзы ойы сасық кеудесінің ар жақта ә, жымсымалығын ә, ол кезде ойлағанымыз жоқ сержанды аршалап босатып шығарып алуды ғана ойлап жүргенбіз енді міне бүгінгі күні осы ұйғырлардың мәселесін көтереміз деп шетелдегілер ә, жаңағы лагерден босап келгеннің бір адамды да апарса жиырма доллар алып отырған оны да сол осы өзімен бірге жүрген сол сарттың аузынан естігем өйткені мен сол сарттың қолында оның сарт екенін білмеймін мен басында қазақ екен дедім өйткені мен араласып жүретін бір қазақ жігіт таныстырып ойбай осы кісі осындай еді жетіспей жатыр ыыы ә, балдызды малын бағып деген сатып жоғалтып ұрлап осындай қылды соған көмектессек малын бөліссек деп сөйтіп жүріп ол адамның әйелі қазақ екен екі көзі көрмей қалған ы ә, қазіргі кезде алматы облысы жамбыл ауданында тұрады ұзынағаш ауылында ә, нақтылы ә, қалғаны болса тағы да айта жатармыз мына ербол дәулетбектің сол кезде серікжан біләшқа ә, жаңа халықтан жиналған ақшаны өз жеке меншіктігіне айландырып алғанын ә, осыны жариялап халық білсін бұл ербол дәулетбектің кім екенін әлгі бір биеден ала да туады құла да туады деген қазақтың көнен сөзі бар ғой ә, бұл әкесі де Ә, керемет жақсы адам шешесі керемет ә, осы кісілерден осындай сұмырай сұмақы жаңағы ә, мына дінімізге жаңа ұлтымызға қазақ деген ұлтымызға сатқындық істеген ә, бұндай сұмырайлардың туады деп ойламағанбыз бұны ұйықтаса да ешкімнің түсіне кірмейтін шығар енді қазіргі кезде германияға барып ә, бұның арғы тарихта бұл өзі сатқын болып қалады бұның артында ұрпағы да сатқынның ұрпағы болып қалады өйткені мына шығыс түркістанда әлде де, 3 миллион қандасымыз бар ағайынымыз бар ә, солардың бәрі, не әзір ә, қытай тегерінуменен ә, жаңағыдай қысым көрсету дэ, жаңа дінімізді жоюды тағы тұ, алып барып жатыр ә, сол себепті ә, соларға қытайдағы ағайындарға қандастарымызға сатқындық істеп отыр осының бәрін айта кетуге тура келді барлықтарыңызға рахмет енді артық айтсақ сөге жамандамаңыздар кем айтсақ патша көңілдеріңізбен толықтап біле жатарсыздар қалғаны болса тағы да айта жатармыз рахмет барлықтарыңызға